Сіздермен бірге Айнара, Раяна, София және мама. Достар, бүгін қызықты челлендж болайын деп тұр. Су ішіп қойма деген. Қараңыздар, достар, барлықтарының алдында стакан тұр. Мен су құйып қоямын қазір барлықтарыңа. Әлі біз су. Иә, қызық болайын деп тұр. Стаканды алып кел, стаканды алып кел. Қараңыздар, достар, бәріне су құйып қойдым. Иә. Алдыға қойып қой. Отыра ғой, Айнара. Ал қараңыздар, достар, біздің алдымызда бургер тұр, пицца, фри, суши, крылышки, мә, жегім келіп тұр бар ғой. Иә, бургер тұр. Енді осыларды біз қазір жейміз, бірақ су ішіп қоймауымыз керек. Дайынсыңдар ма, қыздар? Иә. Су ішіп қоймайсыңдар ма? Мә, мен су ішіп қоятын сияқтымын, бірақ су қатты көп ішемін ғой негізі. Бірақ шыдаймыз, иә? Кеттік па? Иә. Бастаймыз. Қыздар, жеңдер, бастайық. Бургер жемеген. Қан? Мен уже Айлан. су ішкім келіп жатыр. Мен уже су ішкім келіп. Қой, су ішкің келіп жатыр ма уже? Ал кеттік. Сынап, сыздап тұрмын, бірақ мен де су ішкім келіп тұр. Әке, алып келемін. Су төгіліп кетпесін. Әдейі суды құйып қойдық қой. Төгіліп қалсын бірақ, иә? Nereden duyuyorsun? Ма, пицца. Сасықпастыға. Мамадан duyuyorsun. Алып берші. Мен жегім келіп, су ішкім келіп тұр. Су ішкің келіп жатыр ма? Иә. Жегім келіп тұр. Су ішейін ма? Ал сен. Мен су ішкім келіп отыр. Отадың мен. Қойшы. Кім? Кім? Кім бірінші суши еткен, достар? Мә, мына сушиден бірақ кәдімгі түйіледі екенсің, иә? Аспай жей берме. Мен су ішкім келіп тұр. Су. Су да мынау. Жейді. Мына сушидан кейін уже түйіліп қаласың, иә, шынымен де, иә? Түйіліп қалады дейсің сушидан кейін. Ай. Мама, түйілді ма? Су, суды қараңдаршы, достар. Суды. Іш, іш деп қоямыз енді. Тағы же, Дейді. Фриді түйіліп. Мама. Жақындап тұр. София! Сен бірінші су іштің ғой, иә? Түйіліп қалдың ба? Жаным! София бірінші су ішті, достар. Негізі бірақ ше, сумен арасында бір нәрсе ішіп тұрмасаң, сусын, иә? Түйілесің шынымен де. Бәрін жей алмайсың. Асықпай жемесең, су болмаса. Мам, Фрида түйілесің. Ай, ай, түйілесің. Тіпті. Кән? Үлгерсің ба? Суға қарап ішім. Іші, ішмейсің. Жақын отыр. Ішмеймін. Жақын отырсай. Ішсем ұтылып қаламын. Ұтылмайсың, жеп, іше бер. Іше бер, іше бер. Іше бер. На, мен түйілдім бірақ. Кәдімгі крылышканы жеп көрейікші. Уау, мына қараңыздар, аппетитно. Ащы. Ага. Ащы. Дос, қыздар, ащы мынау. Су, су, су. Мен ішпеймін да. Онда жемеймін. Айбай, айбай. Түйілдім. Болмайды екен, достар, мен ішемін. Ащы болып кетті, аузым ашып кетті. Айдаһар болып жатырмын ғой. Ащы екен ғой мынау. Мама ұтылды. Уф, ащы болып кетті аузыма. Мен ұтылдым, иә. Ал Айнара мен Раяна, кеттік. Қалай болады екен? Мынаны жақындатып жесең, қызым. Вот так. Жей да. Енді мына жағынан жеші. Әйтпесе мына жақ түсіп кетеді қазір. Жей бер осылай, ұста. Мә, бүйтіп же онда. Ұста. Міне, шошып отырсың, өзің жеп жатқан нәрсе ғой. Мә, жақындатшы. Мен капустасын Жей жеп. бер. Ас болсын, ас болсын, қыздар. Мә, ащы екен. Ащы жесеңіздер, обязательно су ішіп қоясыздар ғой. Мен түйіліп ары қарай. Түйілгенге шыдайтын едім, жұтып отырып, бірақ ащыға шыдай алмадым. Раяна, сен ше? Кәдімгідей жеп отыр ғой, Айнар екеуі, иә. Сусыз жей береді екен ғой екеуі. Пицца жейікші. Сәт екеуміз ұтылып қалдық, иә? Ұтылып қалдық, иә, Сәт екеуміз, иә? Ұтылған жоқпыз біз, иә, бірақ іше береміз. Ма, Мен түйіп жатырмын. Түйіліп жатсың ба? Жеп қойсаң, түйілесің ба? Достар, мына пиццаның шетін жейсіздер ма сіздер? Кейде жейміз, кейде жемейміз. Түйілесің бірақ ше? Ащы екен мынау. Кәдімгідей ащы екен. Жесеңдерші, қыздар. Жесеңдерші, жесеңдерші. Мен онда жемеймін. Мен жемеймін. Әпесе су ішіп қоямын. Әйтпесе су ішіп қоямын дейді. Ма, сусыз болмайды екен. Ай, су ішкен рахатын ай. Су ішіп, сосын бургерді жеңдер да. Бір су ішіп бургер жеңдер да, мә, тема болады ғой. Достар. Әлина, шүкір. Су іш та, одан кейін бургер же да. Күшті болады, күшті болады. Ұтылып қаламын. Ұтылмайсың. Ішіп көре бер. Айнара, ішіп көрсей. Не, ұтаса сай жейсің. Не ұтасың ғой сен? Жа. Мама, не? Жоқ. Ас болсын. Бірақ та су ішпеймін. Мақұл. Ас болсын, қыздар. Мә, Раяна мен Айнара әлі су ішпеді ғой. Шыдамды екенсіңдер, иә? Жайлап, шайнап жеп отыр ғой екеуі. Шыдамды екен ғой менің қыздар. Мама, мен. Біз екеуміз су ішіп қойдық бағана. Фри ғой, фри жей ғой. Мама, қатты екен ғой. Қатты суды жеп қоймаңыз, қоя сал. Онда мен ұтылдым. Е, неге? Келіп қалды ғой деймін, иә. Қызық ма? Жоқ, ащы су іш, қызығып су ішкім келіп кетті. Достар, бізге қызығып су ішкім келіп кетті ма? Су ішкен рахат қой негізі, қараңдаршы. Рахат, иә? Бізге қызығып су ішкім келіп кетті деп қараңыздар, бірақ бір бокал тауысып қойды. Өзі түйілейін дегенде әшейін қызығып ішкім келіп кетті деп өзі түйіліп жатқанда ішкен ғой негізі, достар, иә, Айнаранікі, иә? Сонда бізде Раяна әлі ішкен жоқсың ба сен су? Мәссаған, достар! Раяна ұтты бізде осы челленджде, иә? Мен негізі ұтсын деп ішіп қойдым. Сөйттің ба? Онда өйтпесем, түнге шейін ұйықтаған шейін жей беретін, таусылғанша. Біз уже тойып қалдық, қараңыздар, біраз заттар бар. Раяна ұтты, бургерін жайлап тістеп шайнап жеп отыр ғой, иә. Суын ішпей. Молодец, а Раяна ұтты. Құттықтаймыз. Молодец, Раяна. Қиын болмады ма саған сусыз? Іше берсең болады енді, рұқсат. Іше бер, іше бер. Іше бер, іше бер. Ұттың ғой. Суларын іше бер. Ұттым, иә. Ал, достар, біздің бүгінгі су ішпе челленджіміз осылай болды. Қалай, сіздерге қызық па? Менің қыздарым шыдамды екен. Айнара да, Раяна да бургерлер таусылғанша су ішпей отырды. Біз Сапия екеуміз ішкіміз келіп кетті, иә, Аясында, иә? Достар, Бірақ Сапия бірінші ішіп қойды ғой. Иә, кішкене ұрттады ғой, ұмытып кетті ғой. Ал, достар, біздің каналға тіркеліп қойыңыздар. Лайк басып, комментарий жаза кетіңіздер. Қызықты қызықты челлендждер болады. Подписаться етіп қойыңыздар. Және біздің әрбір видеомызда конкурс. Ал біздің мамамыз бар. Біздің әрбір видеомызда конкурс жүргізіліп жатыр. Комментарий жазып, лайк басқан жандардың арасынан ақшалай сыйлық ұтып алыңыздар. Оны Телеграм каналымда анықтайтын боламын. Ақтанамын боламын. Жазылып қойыңыздар. Сау болыңыздар, достар.